Армысыздар, құрметті көрермендер. Студияда Айша Үсімбекова. Назарларыңызға апталық ауа райы болжамын ұсынамыз. Алдағы демалыс күндері күн райы жылы ауа температурасымен қуантады. Күндіз плюс 2 градусқа дейін, ал түнгі уақытта минус 13 градусқа дейін сақталады. Синоптиктердің болжауы бойынша, осы демалыс күндері аздаған жауын-шашын қар жауады көшпелі бұлт шығады. Оңтүстіктен секундына 23 метр екпінді жел еседі. Атмосфералық қысым сынап бағанасының 709 миллиметрді көрсетеді. Келесі аптан басында аздаған жауын жауып, көшпелі бұлт шығады. Ал аптан соңына қарай күн райы жауын-шашынсыз ашық болады. 7 күн бойы ауа температурасы плюс 1 градустан минус 9 градусқа дейін өзгеріп тұрады. Ал түнде термометр бағаны минус 9 градустан минус 19 градусқа дейін төмендейді. Температураның өзгеруіне байланысты жолда көктайғақ болуы мүмкін. Оңтүстік-батыстан шығыс бағытына ауыса отыра, секундына 13 метр екпінді жел соғады. Атмосфералық қысым сынап бағанасының 719 миллиметрді көрсетеді. 5-ші арна телекомпаниясы сіздерге көтеріңкі көңіл күй тілейді. Сау болыңыз, өзіңізге және жақындарыңызға қамқорлық жасаңыз. Бізбен бірге болыңыздар.